Осы аптада 8-ші сайланған парламенттің жаңа сессиясы басталып, мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Президент жүктеген міндеттерді іске асыру үшін не істеу қажет? Бұл бағытта парламенттің рөлі қандай? Сенаттың жаңа сессиясындағы алғашқы отырысында осы мәселелер талқыланды. Келісіп пішкен тон келте болмайды. Сондықтан Сенат мемлекеттік маңызы бар бастамаларды сарапшылармен бірге талқылауды дәстүрге айналдырды. Осыған байланысты палата төрағасы Мәулен Әшімбаев отандық сарапшылармен кездесіп, жолдауда айтылған басымдықтардың маңызына тоқталды. Кез келген салада шикізат сатқаннан дайын өнім ұсынудың маңызы мол. Дегенмен отандық астық нарығында бұл бағытта айтарлықтай түйткілдер бар. Сенаторлар осы мәселеге назар аударып, шаруаларды толғандырған проблемаларды депутаттық сауал арқылы көтерді. Армысыз ардақты әлеумет, эфирде Сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды тұздық етеміз. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Онда сенаторлар мемлекет басшысы жолдауында белгілеп берген тапсырмалардан туындайтын заң шығару қызметіндегі және мәслихаттармен жұмыс барысындағы міндеттерді талқылады. Сондай-ақ олар инвестиция тарту, интернет алаяқтықтың алдын алу, инвестициялық жобаларды қаржыландыру, ауыл шаруашылығы және тағы басқа мәселелер туралы депутаттық сауалдарын жолдады. Палатаның жаңа сессиясындағы алғашқы отырысты ашқан Мәулен Әшімбаев сенаттың алдағы жұмысы ел президентінің жолдауда айтқан бастамалары мен реформалар аясында жүргізілетінін атап өтті. Аталған стратегиялық бағыттарды іске асыру кезінде бюджеттік және әлеуметтік прагматизмге, инфрақұрылымды дамытуға, цифрландыруға және басқа да қағидаттарға баса мән беріледі. Палата спикері салық режимдерін оңтайландыру жұмыстары жүргізілетінін және банк секторын экономикаға көбірек инвестиция құю үшін ынталандыру шаралары қабылданатынын тілге тиек етті. Сондай-ақ отырыста АЕС салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум өткізу және аудандар мен облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін тікелей сайлау азаматтардың мемлекеттік шешімдер қабылдау үдерісіне қатысуға мол мүмкіндік беретіні де сөз болды. Сенат төрағасы палата депутаттарын президент тапсырмаларын орындау жолында еселі еңбек етуге шақырды. Жолдауда жүктелген міндеттер мен мақсаттарды іске асыру үшін тиісті заңнамалық актілер әзірленіп қабылданады. Палата олардың уақытылы қаралуын және мақұлдануын қамтамасыз етеді. Бұл жұмыстарды біз мәжіліс пен үкіметтегі әріптестерімізбен және сарапшылармен бірлесіп жүргіземіз. Азаматтарымыздың өмір сүру деңгейін одан әрі арттыруға және Қазақстанның орнықты дамуына арналған президентіміздің барлық бастамаларын сессия барысында бірлесіп іске асыруға бар күш-жігерімізді әріптестер жұмсауымыз қажет. Осы бағыттағы жұмыстарымыз нәтижелі әрі сәтті болады деп сенемін. Сонымен қатар сенаторлар отырыста Қазақстан мен Қырғызстанның Қарасу және Ақтілек автожол өткізу бекеттері аумағында индустриалдық сауда логистикалық кешен құру мәселесіне қатысты заңды қарады. Айта кетейік, бұл құжат инфрақұрылым нысандарын салу үшін инвестиция тарту, кешенді басқару, салық салу, валюталық бақылау және өту тәртібі сияқты мәселелерді реттейді. Мақұлданған заң Қазақстан мен Қырғызстан арасында өндіріс, кәсіпкерлікті қолдау және дамыту саласындағы ынтымақтастықты арттыруға ықпал етеді. Мәулен Әшімбаев Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының KC GPS алаңында сарапшылармен кездесті. Іс-шара барысында қатысушылар мемлекет басшысының жолдауында айтылған тапсырмаларды іске асырудың негізгі басымдықтарын талқылады. Кездесуге қатысқан парламент депутаттары жетекші ғылыми институттардың және зерттеу орталықтарының басшылары мен өкілдері осы бағыттағы өз ұсыныстарын айтып, пікірлерімен бөлісті. Мәулен Әшімбаев өз сөзінде биылғы жолдау стратегиялық сипатқа ие екенін және ел дамуының негізгі салаларын қамтығанын атап өтті. Сондай-ақ ол мемлекет басшысы жүктеген міндеттерді іске асыру жолында барлық мемлекеттік және қоғамдық институттардың бірлесіп жұмыс істеуі аса маңызды екенін айтты. Бұл ретте ақша несие және фискалдық саясат арасындағы үйлесімсіздікті жою бірінші кезектегі мәселе. Палата спикерінің айтуынша, аталған істе қолда бар қаражатты тиімді пайдаланып, ысырапшылдыққа жол бермеу маңызды. Жить по средствам, справедливое распределение национального дохода. Мемлекет қаржысының тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін көрпемізге қарай көсілуіміз керек.
ұлттық кірісті әділетті бөлудің де маңызы зор. Бюрократиядан арылу, қоршаған ортаны қорғау, цифрландыру саласын одан әрі дамыту мәселелері де жолдауда айтылған негізгі қағидаттар екені анық. Сондықтан мемлекет басшысы атап өткендей, барлық саясатымызды осы басымдықтар аясында жүргізуіміз қажет. Кездесу барысында жолдауда айтылған адами капиталды дамытуға қатысты тезистерге де баса мән берілді. Мәулен Әшімбаев мұның бәрі сенат қызметінің де негізгі басымдықтары екенін айтып, палатаның тәуелсіз сарапшылармен және ғылыми мекемелермен бірлескен жұмысы тиімді заңнамалық бастамалар әзірлеуге жол ашатынын жеткізді. Кейінгі жылдарда елімізде шахмат ойынын дәріптеу ісіне баса мән беріліп отыр. Осы бағытта ауқымды жобаларда қолға алынып жатыр. Солардың бірі парламент сенаты мен Қазақстан шахмат федерациясы бірлесіп ұйымдастырған шахматтан сенат Open турнирі. 4 айдан астам уақытқа жалғасқан сайыстың финалдық кезеңі Астанада өтті. Турнир елімізде мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Сәуір айында басталып, еліміздің барлық өңірін қамтыған іріктеу кезеңіне 2000-ға жуық әуесқой шахматшы қатысты. Шешуші бәсекенің ашылу рәсіміне арнайы қатысқан сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев, мұндай турнирлер елімізде, оның ішінде өңірлерде шахматты дәріптеп дамытуға айтарлықтай ықпал ететінін айтты. Сондай-ақ, ол бұл бағытқа мемлекет басшысы баса мән беріп отырғанын тілге тиек етті. Ел президентінің тапсырмасымен былтыр елімізде шахматты дамытуға арналған 2027 жылға дейінгі кешенді жоспар қабылданды. Бұл құжат шахматты балалар мен ересектер арасында кеңінен насихаттауды және отандық шахматшылардың әлемдік аренадағы деңгейін арттыруды көздейді. Парламент сенатының ұйытқы болуымен өткізілген сайыста осы бағытта жасалып жатқан маңызды қадамдардың бірі екені анық. 4 айға жалғасқан сайыс елімізде мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылғанын атап өткен жөн. Іріктеу кезеңіне 2000-ға жуық шахматшы қатысты. Олардың арасында парламент және мәслихат депутаттары, қоғамдық кеңестердің мүшелері және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Соның ішінен жартылай финалға 500 шахматшы шықса, бүгінгі финалдық кезеңге 120-дан астам қатысушы келіп отыр. Осы ретте финалдық ойындар санаулы күндерден кейін Астанада басталатын көшпенділер ойыны қарсаңында өтуінің де символикалық маңызы зор екенін атап өткім келеді. Қазақстан ұн, макарон сияқты астық өнімдерінің орнына астықтың өзін көбірек экспорттап отыр. Ал көрші мемлекеттер қазақстандық астықты қайта өңдеп, дайын өнімді халықаралық нарыққа шығаруда. Бұл жұмысты отандық ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілер де жасай алады, дегенмен оған кедергі келтіріп отырған түйткілдер бар. Сенатор Арман Өтеғұлов өзінің депутаттық сауалында астық өндірушілерді алаңдатқан проблемаларға тоқталды. Депутаттың айтуынша, Өзбекстан жыл сайын 1 миллион тоннаға дейін Қазақстан бидайын өңдеп Ауғанстан нарығына ұсынып келеді. Биыл Өзбекстанға экспортталған бидай көлемі 1,3 миллион тоннаны құрайды. Қазіргі таңда елдегі 250-ге жуық астық өңдейтін кәсіпорынның тек 70-і ғана тұрақты жұмыс істеп тұр. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында елімізде мұндай кәсіпорындардың саны шамамен 2000 болған. Бүгінге дейін соның 1750-і жабылып, 70 мыңдай адам жұмыссыз қалған. Соның салдарынан бұл сала мемлекет мүддесіне және диқандардың экономикалық жағдайына кері әсерін тигізіп отыр. Сенатор осы мәселеде үкімет нақты істі қолға алмаса, жағдай жақсара қоймайтынын айтты. Сондай-ақ Арман Өтеғұлов Қазақстанның импорттық тұқымдарға тәуелділігіне де алаңдаушылық білдірді. Елдің азық-түлік қауіпсіздігі және ауыл шаруашылығы өндірушілердің көрші елдермен бәсекелеге қабілетті болуын қамтамасыз ету бағытында нақты жобаларды іске асыруда. Элиталық шетелдік тұқымға деген тәуелділікті жою мақсатында арнайы бағдарлама әзірлеу. Астықты терең өңдейтін кәсіпорындардың санын арттыру мемлекет тарапынан қосымша қаржыландыру мәселесін қарастыруды. Кәсіпорындардың өнімдерін экспорттауға қажетті тетіктерді оңтайландыру және қажет болған жағдайда экспорттық шығындардың бір бөлігін мемлекет тарапынан қаржыландыру туралы нақты шаралар қабылдауды. Қазақстанның экспорттық потенциалын арттыруды ұсынамын. Сенаторлардың қызметі туралы басқа да жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан таба аласыздар. Ал осымен сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.